Шымкенттегі емханаларға үздік тәжірибелер орталығының жобасы енгізіліп жатыр. Жоба Шымкент қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нұрлыбек Асылбековтың жетекшілігімен жүзеге асып отыр. Primary Health Care ұлттық қауымдастығының президенті, медицина ғылымдарының докторы профессор Төлебай Рахыпбеков және ұлттық ассоциация өкілі Роза Абзалова қаладағы емдеу мекемелерін аралап шығып, жұмысымен танысты. Шымкенттегі жұмыс сапары аясында ұлттық ассоциацияның өкілдері, денсаулық сақтау басқармасы қызметкерлері және емхана бас дәрігерлері тәжірибелер орталығы моделін бастапқы медициналық санитарлық емдеу мекемелеріне енгізу мәселелерін талқылады. Жоспар бойынша 2023 жыл үздік практика орталық жобасы нөмір 1-ші, 3-ші, 6-ші, 7-ші қалалық емханаларға енгізілетін болады. Бұл енді жаңа модель, өйткені қазір Қазақстанда 3 енді облыста, енді Жамбыл облысында осы типті жұмыстар, сосын Алматы облысында жүргізіліп жатыр. Соны енді осы Шымкент қаласында оны көрсету, дамыту, бұл жерде енді көрсету, дамыту болғанда неге ол қандай модель деген енді жалпы ақпараттарды алып жатырсыздар ғой. Халыққа жаңа ұтымды тиімді медициналық көмектің қол жетімін ары қарай арттыру қазіргі таңда жалпы аурулардың алдын алу дейміз, мысалы инсульт бойынша мысалы реабилитациялық орталықтар ашылып жатыр. Ну, емхана деңгейінде мысалы адамдарға толық ақпаратты беру, ол жұмыстар жүргізіліп жатыр, бірақ біз оны ары қарай дамыту. Игі бастама әр отбасыдағы әлеуметтік проблемаларға аса назар аудара отырып, дұрыс тамақтанбау, әлеуметтік жағдай, ішімдікке салыну, отбасындағы психикалық тағы басқа жағдайлар бойынша негізгі проблемаларды шешуге бағытталған. Сапар соңында PrimHK ұлттық қауымдастығы президенті Төлебай Рахыпбеков Шымкент қаласындағы емханалардың жұмысына ризашылығын білдіріп, жұмысты одан әрі дамыту кеңестерімен бөлісті. Әлі эксперттеріміз келеді. Бұл жерде 6-шы поликлиникада оқуды бастап кеттік. Айгүл ханымның поликлиникасы мен жүрегіме жақты. Пысық жақсы жұмыс істейді екен. Енді мына кеше тағы бір екшеуден болдық. 7-шы поликлиникада ұнады Айман деген бас дәрігер бар. Көреміз әлі сараптап. Сарапшыларымыз келеді. Әртүрлі жақтан сарапшыларымыз бар. Сонымен біздің бірнеше жаңа жобалар бар. Біріншісі Ерлердің ғұмырлы өмір деген жобасы бар. Қазақстанда ерлер әйелдерге қарағанда 11 жыл кем өмір сүреді. Екі рет кем, реже кем жаңағы больницаларға барады, емханаларға барады. Сол жағдаймен біз Жамбыл облысында және Еңбекшіқазы ауданында осыны бастап кеттік. Шымкент қаласы бойынша үздік тәжірибе орталығы әзірге 4 емханаға енгізілмек. Озық емхана практикасын енгізу бойынша емхананың бас дәрігерлері арнайы оқудан өтіп кәсіби біліктілігін шыңдайды. Бұдан бөлек жыл соңына дейін өзге де емдеу мекемелерінде озық тәжірибелер жобасын енгізу жоспарлануда. Айта кетейік, Еңбекші Қазақ ауданы озық тәжірибелі енгізудің басты нәтижелерін көрсетуде. Мәселен, халықтың емханадағы медбикелер мен әлеуметтік қызметкерлерге көмек сұрап жүгіну саны 100 еседен астам. Отбасылық дәрігерлерге жүгіну саны 3 есеге, ал бейіндегі мамандарға жүгіну саны 50% азайған. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.